Кеш жарық, Арын эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Байболат Бектемірұлы. Алдымен аңдатпаға назар аударыңыздар. Арабтар мен әріптестік бекей түсті. Облыс делегациясы жұмыс сапарымен Біріккен Араб Әмірліктерінің Фуджейра өлкесіне барып, бір қатар маңызды меморандумдар жасасты. Қыс қаһарын танытты. Бүгін Теріскейде сынап бағанасы -36 градусқа дейін төмендеді. Солтүстік қазақстандық аңшы қабан атып санын соғып қалды. Заңсыз жолмен саятшылық құрған азаматқа 800 мың теңгеден астам айып бол салынды. Әріптестік аясы кеңеюде. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов бастаған солтүстік Қазақстан облысының делегациясы жұмыс сапарымен Біріккен Араб Әмірліктерінің Фуджейра өлкесіне барды. Делегация құрамына мемлекеттік орган басшылары, ұлттық компания мен оқу орындарының өкілдері, қаржы институттары және бизнесмендер кірді. Олар Фуджейраның экономикалық аймағындағы бірқатар өндіріс ошақтарын аралап бизнес-форумға қатысты. Жиында сөз алған аймақ жетекшісі бұл келіссөздер екі елдің жаңадан басталған әріптестігін нығайтуға септесетіндігін алға тартты. Жалпы Теріскей басшылығы әмірліктер мен өндіріс, астықты экспорттау мен тасымалдау, туризм, мал шаруашылығы салаларында әріптестік орнатудан дәмелі. Тағы ортақ көліктік логистикалық жүйе құру жайы айтылды. Жұмыс сапары барысында өңір басшысы Фуджейраның билеушісі Шейх Хамад бен Мухаммед әл Шаркимен кездесті. Жиында ынтымақтастық жөніндегі бірнеше меморандумға қол қойылды. Әмірліктердегі әріптестермен байланыс беки түскендердің қатарында облыстық кәсіпкерлер палатасы, солтүстік әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті бар. Күйсандық ғаламтор мен қолтырауын. Соңғы жылдар әлемде қалыптасқан осындай 7000 термин қазақ тіліне жөнсіз аударылып келген. Ондай сөздерді ел тұрғындары бұрмаламай сол заманауи күйінде қолданғаны дұрыс. Мұны президент өзінің биылғы Қазақстан халқына арнаған жолдауында мәлімдеді. Қазіргі күні маңызды құжатта көтерілген бұл мәселені теріскейліктер жер-жерде талқылауда. Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалы жанындағы Мирас қоғамдық кеңесінің мүшелері елбасы жолдауын талқылауда. Жиында сөз алғандар стратегиялық құжатта жазылған 10 негізгі міндеттің бәріне тоқталды. Әсіресе шара барысында адами капитал жайы кеңінен қозғалды. Қазіргі күні елімізде президент жолдауы кең көлемде түсіндіріліп жатыр. Біз әрбір ұйымды кәсіпорынды аралап, негізгі міндеттерді айтудамыз. Көп кездесулерде тұрғындар білім беру, денсаулық сақтау ісіне қатысты сұрақтарын қойып жатады. Осы жетінші бағытта ұлт көшбасшысы жөнсіз терминология мәселесінде көтерді. Соңғы жылдар әлемде қалыптасқан интернет, крокодил және фортепиано сынды 7000 термин қазақ тіліне аударылыпты. Маңызды құжатта осы сөздерді бұрмаламай сол қалпында қолдану жайы айтылады. Бұл жаңашылдықты жиынға қатысушы теріскейліктер қызу талқылап өз ойларын білдіруде. Жаһандану процесінде көбінесе мынау ғылыми терминологияны сол түрде беру керек. Неге десеңіз, ол өзінің әрбір өзінің мынау мәдени не ақпараттық кеңістігі бойынша болу керек, түгеліне түсінікті болу керек. Көп жаңа терминдерді аудара бермей, өзіміздің енді мынау қазіргі уақыттағы бүкіл дүние жүзіндегі түгелдері білетін сондай мынау ғылыми терминология бар, соны қолдану керек деп ойлаймын. Бұдан өзге отырыста елбасының агроөнеркәсіп кешенін дамытуға қатысты жүктеген тапсырмаларда әңгіме болды. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Халыққа жолдауының 8-ші және 9-ші бағыттарын президент мемлекеттік басқару жүйесін жетілдіріп, сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейтуге арнады. Осының негізінде биылдан бастап мемлекеттік қызметшілердің еңбекақысы жаңа жүйемен есептелмек. Ал пара алу мен беру фактілерін азайту үшін мемлекеттік органдар көрсететін қызметтердің дені сандық жүйеге көшіріледі. Бұл жаңашылдықтарға теріскейліктердің көзқарасы қандай, оны келесі бейнематериалымыздан білесіздер. Елімізде бүгінгі қоғамның дерті саналатын сыбайлас жемқорлықпен күрес жалғасуда. Дегенмен соңғы 3 жылда пара алып, пайда табуды көздеген 2,5 мыңнан аса қазақстандық сотталыпты. Бүгінде олар келтірген шығынның 17 миллион теңгесі қазынаға қайтарылған. Солтүстік Қазақстанда да мұндай фактілер жоқ емес. Мәселен, 1,5 мың ақш доллары көлемінде пара алып жатқан жерінде ұсталып, 3,5 миллион теңгеден аса айыппұл төлеген өңірдің бас сәулетшісі Валерий Затайдың ісі облыс атын елге жаймап еді. Өкінішке орай, Затай жұмысты реттеу үшін қолын жайған теріскейлік жалғыз шенеунік емес.
Наш департамент ознакомился. Елбасы жолдауымен таныстық, зерттедік. Берілген тапсырмаларды орындау үшін жұмыс жасайтын боламыз. Соңғы 3 жыл ішінде облыс бойынша жемқорлықтың 15 фактісін әшкереледік. Мемлекетке келтірілген шығынның 500 миллион теңгесін қайтардық. Бұл жақсы нәтиже. Дегенмен өз жолдауында мемлекет басшысы мұндай бассыздықтарды тамырынан жою керек деді. Президенттің сөзінше бұл үшін мемлекеттік органдар көрсететін қызметтерді бір терезе және бір өтініш қағидаты бойынша жүргізу керек. Сонымен қатар мемлекеттік басқару ісіне сандық технологияларды ендіру шарт. Бұл лауазымды тұлға мен азаматтың тікелей қарым-қатынасын болдырмайды. Сәйкесінше жемқорлық фактілерін азайтуға септеседі. Теріскейліктер бұл жаңашылдықты қолдап отыр. Нәтижелі мемлекеттік аппаратты құру мәселесі көрсетіліп жатқан қызметтерін сапасын жақсарту, оларды электронды форматқа көшіру және сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұру мәселелерін қолға алу. Осы бағыттарда көптеген іс-шараларды біз жүзеге асырып жатырмыз. Мысалы, сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағытталған 2000-нан астам іс-шара өткен жылы өткізілді. Осы бағытта жұмысты бір ары қарай да жалғастырамыз. Стратегиялық құжатта елбасы мемлекеттік қызметшілерге жалақыны факторлық балдық шкалаға негізделген жаңа жүйе бойынша төлеуді тапсырды. Егер бұл бастама жоспарлы түрде жүзеге асса, орталық пен өңірлердегі мемлекеттік қызметшілердің жалақылары теңеспек. Бұл аталмыш сала қызметкерлерінің жұмысына серпін беріп, тиімділігін арттырады. Жаңа жүйе елімізде пилоттық жоба ретінде үстіміздегі жылы қолданысқа енбек. Саят Ермек, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Өңірде қыс қаһарын танытуда. Бүгін облыс орталығында ауаның температурасы -36 градусқа дейін төмендеп кетті. Синоптиктердің болжауынша мұндай қатты аяздар алдағы бірнеше күн бойына сақталады. Осы орайда теріскейде қандай сақтық шаралары қолға алынды, оны тілшіміздің бейнематериалынан біле аласыздар. Теріскейде ауа райы қыңыр мінезін таныта бастады. Таңсәріден сынап бағанасы -36 градусты көрсетті. Осы орайда алыс сапарға шыққан жолаушылардың сақтығы басты назарға алынды. Қазіргі уақытта дизельдік отынмен жүретін көліктер қала сыртына шығарылмайды. Ал өзге көлік құралдары үшін өңір жолдарында 240-тан астам жылыту бекеті құрылған. Осы суық күндеріне байланысты кешкі сағат 9-дан 21 қаңтардың 2018 жылғы барлық дизельдік автокөліктерге, автобустарға, КАМАЗ-дарға, жаңа тракторларға жол жабық. Қазіргі уақытта жергілікті полициялары, қызметкерлері күшейтілген ретінде жұмыс істеп жатыр. Ешқандай оқиғалар орын алған жоқ. Күнделікті шаһар жұртшылығына болса, түрлі бағыттар бойынша 282 қоғамдық көлік қызмет көрсетеді. Алайда дүйсенбінің суығына шыдас бермеген 25 автобус бүгін рейске шыға алмапты. Ауа райына байланысты бірқатар көліктердің тежегіштері қатып қалып оталмады. Жанар жағармаймен әзірге проблема туындап тұрған жоқ. Автобустардың 50%-дан астамы қысқы мезгілге берілетін сұйық отынды қолдануда. Күннің суытқаны такси жүргізушілеріне тиімді болғанға ұқсайды. Мысалы, бүгін империал жеке кәсіпкерлігіне таңғы 8 бен 9-дің аралығында петропавлдықтардан 600-ге жуық өтініш келіп түскен. Алайда көлік жүргізушілері 360-тан астам адамды ғана діттеген жерлеріне жеткізе алды. Заявок было в 3 раза больше обычного. Бізге таңертең әдеттегі күндермен салыстырғанда 300-ге көп өтініш келіп түсті. Халықтың барлығына физикалық тұрғыда қызмет көрсету мүмкін емес деп ойлаймын. Дегенмен біздің жүргізушілер өздерінің жұмыстарын жақсы орындап шықты. Айта кетсек, біздің автокөліктердің 95%-дан астамы бүгін жұмыс жасап тұр. Алайда табиғаттың тосын сыйынан Заречный кентінде кешеден ауыз суы жоқ. Тіршілік көзінен тарыққан тұрғындар бос флягаларын сүйреп көшеде кезіп жүр. Көріп тұрғандарыңыздай қатты аяздың кесірінен жеке секторлардағы су колонкалары қатып қалған, бірақ осы мәселенің қашан шешілетіні әлі белгісіз. Бұл проблеманы Қызылжар су серіктестігі шешіп жатырмыз десті. Айта кетсек, қала аумағында 500-ден астам су алатын колонка бар. Сақтықта қорлық жоқ демекші, қақаған аязға байланысты теріскейлік оқушылар үйінде отыр. Өйткені өңірдегі барлық білім ошақтарындағы сабақтар бірнеше күнге тоқтатылды. Тоқжан Ақмағамбетова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Өңірде кезекті заңсыз аң аулау фактісі тіркелді. Қаңтардың 17-сі Жамбыл ауданының тәртіп сақшылары рейд шараларының барысында орман ішінде қабанның өлтірілгенін анықтаған. Қар үстінде қалған іздердің көмегімен инспекторлар Казанка ауылы тұрғынының үстінен шығады. Браконьерлік жолмен ауланған жануардың еті күдіктінің үйінен табылды. Енді заңсыз түрде саятшылық құрған азаматқа 370 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеу қажет. Бұл шамамен 890 мың теңгені құрайды.
Атап өту қажет, желтоқсанның 31 мен ақпанның 9 аралығында тұяқты жануарларда аулауға тыйым салынған. Алайда бұл жыл басынан тіркелген екінші браконьерлік фактісі. Алғашқысы Есіл ауданында орын алған болатын. Өткен жылы облысымызда заңсыз аңшылықтың 10 фактісі тіркелді. Салдарынан жануарлар әлеміне 5 миллион теңгеден астам шығын келтірілді. Бүгінде оның тек 3 миллион теңгесі өндірілді. Ішкі істер департаментінде облыс орталығына жанар жағармай құю станцияларының және күзет агенттіктері басшыларының қатысқан кездесу өтті. Шара барысында күзет құрылымдарының жұмысы мен қауіпсіздік шаралары талқыланды. Тілшіміз баяндасын. Бүгінгі таңда жанар жағармай құю бекеттері қылмыскерлер үшін оңай олжа көзіне айналған. Әсіресе қалаға жақын маңда орналасқан станцияларда тонау фактілері жиі орын алады. Мәселен, 2017 жылы желтоқсанның 31-де Қызылжар ауданындағы Пеньково ауылының маңында орналасқан Қазмұнайгаз жанармай құю бекетіне қарақшылық шабуыл жасалды. Мұндай жағдайлардың алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары жанар жағармай бекеттерінің қызметкерлерімен кездесті. Одной из больших проблем является, что тонау фактілері көбінесе объектілердің техникалық түрде жабдықталмауы, яғни бейне бақылаумен дабыл жүйесінің болмауынан орын алады. Жалпы облыс бойынша 4923 нысан күзетке алынған. Оның 494-ін арнайы күзетшілер бақылайды. 2017 жылы облыс бойынша 2221 күзет қызметкері арнайы оқу курстарынан өткен екен. Десе де бұл тонау фактілеріне тосқауыл емес. Сондықтан қызметкерлерді жұмысқа алу барысында оларға бірқатар талаптар қойған жөн, дейді полицейлер. Мәселен, күзетшілердің жасы 50-ден аспауы керек. Олар кез келген жағдайда физикалық, психикалық тұрғыдан дайын болулары тиіс. Сонымен қатар оқу-жаттығулардан өтуде басты шарттың бірі. Бұл мәселеге байланысты арнайы дайындық орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ануар Шахиден өз ойын білдірді. У охранника нет психологической подготовки противостоять нападающему. Очень своевременно ваше предложение насчет аттестации. Слава Богу, включите, пожалуйста, наш учебный центр тоже в группу, в комиссию. Давайте будем совместно принимать. Жиын барысында қылмыскерлерге қарсылық көрсете алған Қазмұнайгаз бекетінің кассирі мен сол станцияда жұмыс істейтін күзет агенттігінің қызметшісі құрмет грамотасы және сыйлықтармен марапатталды. Оқиға орын алған күні Руслан Темиров әдеттегі кезекшілігін атқарып жүрген. Оның Қазмұнайгаз бекетінде күзетші болып жұмыс істеп жүргеніне жарты жыл болыпты. Мұндай жағдайға жерлесіміз алғаш рет тап болған. 31-нен біріне қараған түні түнгі тәулік семинарына түстім. Сондай жағдай болды. Екі ұры атып біріп ішке, мен оны екеуін байқап қап біреуіне тойтарыс беріп, өзінің қаруымен атуға үлгердім. Әзірге бұл оқиғаға қатысы бар қылмыскерлер құрықталмапты. Сондай-ақ бүгінгі шарада полицейлер мен күзет құрылымдары және жанармай құю бекеттерінің басшылары арасында өзара ынтымақтастық жүргізу туралы меморандумға қол қойылды. Жалпы облыс бойынша бүгінде 104 күзет агенттігі жұмыс істейді. Мөлдір Мақшева, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Елбасы жолдауы ел аузында. Маңызды стратегиялық құжатты Уәлиханов ауданының белсенді азаматтары талқылады. Президент айқындап берген тапсырмаларды жоспарлы түрде жүзеге асыруға бұл аудан білек сыбана кірісіп кеткен. Алайда бірнеше маңызды салаларды заманға сайлау жағы ақсап тұр. Әріптесім Саят Ермек тарқатып айтсын. Жолдау жүктеген 10 тактикалық тапсырма практикалық түрде орындалған жағдайда ғана халықтың күнкөріс сапасы мен деңгейі артпақ. Осы мақсатта Уәлиханов ауданы нендей шаруа тындырып жатыр. Алдымен ауданда индустрияландыруға жаңа технологияларды енгізуге басымдылық берілген. Мәселен, былтыр бірнеше сүт өңдеуші кәсіпорын заманға сай салқындатқыш танкерлер сатып алған. Қажетті қондырғылары бар модульдік мал сою орындары да ашылыпты. Ал биыл тағы бір инновациялық өндіріс ошағы жұмысын бастамақ. Жаңа технологиялар қатарына үстіміздегі жылы маусым агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жылқы сүтінің кептірілген өнімін шығару бойынша жобасы жоспарланып отыр. Ол да үлкен жоба германиялық технологиямен іске асады. Жақсы тұз Петропавл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ас тұзын техникалық және мал шаруашына арналған лизунец тұзды өндіру бойынша жобаны жүзеге асыру бойынша жұмысты жалғастыру керек. Маңызды құжатта еліміздің ресурстық әлеуетін сақтап қана қоймай, оны арттыру керек делінген. Осыдан бірер күн бұрын өткен облыс активінің жиынында қолданысқа биомассамен жұмыс жасайтын жылыту қазандықтарын ендіру мәселесі талқыланған болатын.
болатын. 2018-де Уәлиханов ауданындағы 4 нысанды сабан арқылы жылыту көзделіп отыр. Ал тұрмысты қатты қалдықтарды қайты өңдеу өкінішке орай ауданда кенже қалып отыр. Қазіргі таңда мұнда қоқысты кәдеге жарататын кәсіпорын жоқтың қасы. Ауыл шаруашылығында ақылды технологияларды пайдалану да мұнда ақсап тұр. Десе де алдағы уақытта Уәлихановтық фермерлер табиғаттың қолайсыз жағдайларына қарамай мол өнім алу үшін ағылшын және неміс технологияларын пайдаланбақ. Бірнеше диқан жұмысында инновациялық технологияларды іске жаратуда бастап та кетіпті. В нашем предприятии уже внедрены инновационные технологии для сушки зерна. Біздің серіктестік бидайды кептіру үрдісінде жаңа технологияларды қолданып жатыр. Жаңа қондырғылар бір уақытта кептірілетін алтын дәннің көлемін бірнешесе арттырып, уақытымызды және энергияны үнемдеуге мүмкіндік беріп отыр. Онымен қоса бұл процесс автоматтандырылған, сондықтан бір жұмысшы бір уақытта екі немесе үш бидай кептіргіште жұмыс істейді. Уәлиханов ауданы көршілес Ресейдің омбы облысымен шекаралас орналасқан. Екі ел арасындағы жүк тасымалының бір бөлігі дәл осы аудан арқылы өтеді. Сондықтан жолдардың сапасына мұнда ерекше көңіл бөлінеді. Мәселен, былтыр трассалардың дені күрделі жөндеуден өтіпті. Ұндырыс пен Жамбыл жақта біз конкурс бойынша 29 миллион бөлінген, сол бәрі жұмыстар атқарылды. Жас Қайрат, Тоспа, Қайрат ауылдарының жақта ол да 19 миллионды ақша бөлінген, бәрі жұмыстар істелінген. Ақылды технологияларды құрылыс саласы мен коммуналдық секторға да енгізу керек. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша жуырда бірінші болып, Петропавл қаласының интерактивті бас жоспары мен шаһар сәулетінің электрондық нұсқасы дайындалмақ. Кейін мұнда игіліктер Уәлиханов ауданында да жасалатын болады. Сонымен қатар аудандағы елді мекендерді таза ауыз сумен қамту мәселесі де өз шешімін тапқан. Бізде бүгінгі күні аудан бойынша 99% қамтылды халықтың. Бірақ ауыл қалды, бізде тілеуісі шешімі қазір биылғы бәрі атқарылады. Мемлекеттік көмегінің 100-110 миллион бізге берілді. Сол ақшаны біз пайдаланып, биылғы 100%-ға шығамыз. Жолдауда медицинаға қатысты айқындалған тапсырмалар да аудандық деңгейде жоспарға сай орындалып келеді. Жуырда жергілікті аурухананың ақ халаттылары су жаңа заманауи кардиограф пен қан және зәр талдамаларын жүргізуге арналған кешен сатып алыпты. Онымен қоса ауданның басты денсаулық сақтау мекемесінде жетісу медициналық ақпараттық жүйесі де жемісті жұмыс жасауда. Облегчает работу врача, потому что біріншіден бұл жүйе дәрігердің жұмысын оңтайландырады. Мысалы, пациент алдамаларының нәтижелері электронды форматта автоматты түрде маманның компьютеріне жіберіледі. Яғни бас арты қағаз бастықтан арылтады. Сонымен қатар кез келген азамат емхананың тіркеу бөліміне келіп, жеке сәйкестендіру нөмірін айтса болғаны, оны электронды амбулаторлық картасы, ауру және өмір анамнезі экранға шыға келеді. Елбасы жолдауына арқау болған білім берудің жаңа мазмұны да ауданда сәтті ендіріліп отыр. Бүгінде мұнда 265 мұғалім біліктілігін арттырып, жаңа бағдарлама бойынша шәкірт оқытуда. Десе де білім ошақтарында физика және математика мұғалімдері тапшы. Бұл мәселе жақында өз шешімін таппақ. Сонымен қатар аудан ұстаздары әрдайым шетелдік әріптестермен тәжірибе алмасып тұратын көрінеді. Ағылшын тілі пәні мұғалімі Баймурзина Жанар Қайыргелдіқызы 2017 жылы қыркүйек және қазан айларында Америка Құрама Штаттарына, Монтана қаласына барып, біздің Қазақстанның озық тәжірибесімен бөлісіп келді. Міне, жуырда ғана халыққа жол тартқан жолдау аясында аудан бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар осы. 16 мыңға жуық тұрғыны бар Уәлиханов ауданының халқы елбасы жолдауын тек талқылап қана емес, оны жоспарлы түрде жүзеге асыруды да мықтап қолға алған. Мәселен, медицина саласына сандық жүйелерді енгізу басталып кетіпті. Ал ауыл шаруашылығында әзірге тек жоспарланып отыр. Десе де бастама жоқ емес. Осындай қарқынмен жалғастыра беретін болса, онда президент қойған тапсырмаларды орындау мүмкін болмақ. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Мамлют ауданына қарасты Шөче селосындағы Белая Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы ауылдың дамуына өз үлесін қосып отыр. Атап айтсақ, агроқұрылым тұрғындарды ауыз сумен қамтып, жыл сайын жолға жөндеу жүргізеді. Ауылда атқарылған шаруамен тілшілеріміз танысып қайтты. Мамлют ауданына қарасты Шөче селосында 41 үй түтін түтетуде. Шағын ғана елді мекен болғанымен мұнда өзге ауылдардағыдай су жарықтандыру сынды мәселелер туындаған емес. Себебі 20 жылдан бері Белая Агро серіктестігі тұрғындарға қолайлы жағдай жасап отыр. Тіпті қосалқы шаруашылық пен тамаққа қолданылатын тіршілік көзінде үйлеріне дейін әкеп береді екен. 100 литр су үшін ауылдықтар бар болғаны 30 теңге төлейді. Суды трактормен үйімізге дейін әкеп береді. Әсіресе егде жастағы адамдар
тұрғындар үшін ыңғайлы. Су таза, ішуге және тамақ дайындауға жарамды. Бұдан бөлек агроқұрылым басшысы жыл сайын жолға инерттік материал төсеуге 1 миллион теңгедей қаржы бөледі. Ал 2014-2015 жылдары бұл мақсатқа 4 миллион теңгедей ақша жұмсалыпты. Серіктестік директоры Талғат Әлжановтың сөзінше, ауылды дамытуға әр адам өз үлесін қосу қажет. Егер жұмыс орны мен лайықты жалақы болса, қалаға қоныс аударушылардың саны да азаяр еді. Мәселен, Белый агро шаруашылығында 50-ден астам адам қызмет етеді. Олардың орташа айлығы 90 мың теңгені құрайды екен. Наша ТО Белый агро работает с 2005 года. Белая агро серіктестігі өз жұмысын 2005 жылдан бастады. Алдымен егістікпен айналыстық. 4,5 мың гектар жеріміз бар. Олардың 80% дәнді және майлы дақылдар болса, қалғаны жемге арналған. Өткен жылы 1 гектар жерден 20 центнер бидай, 10 центнер рапс пен зығыр жинадық. Биыл майлы дақылдарға арналған жерді ұлғайтпақпыз. Ал 2012 жылдан бастап Талғат Әлжанов егістікпен бірге мал шаруашылығында қатар алуды жөн санаған. Себебі бұл мамандарды жыл бойына жұмыспен қамтуға мүмкіндік береді. Сөйтіп Америкадан 200, Даниядан 100 басабердин ангус сиырын әкелген. Қарамалдың бұл түрі ерекше күтімді талап етпейді. Әрі кез келген климатқа бейімделе алады, суыққа да төзімді. Бүгінде асыл тұқымды мал басы 600-ден асқан. Мәрмәретке көршілес өңірлерде де сұраныс жоғары екен. Работаю с 2008 года в ТО. Серіктестікте 9 жыл бойы жұмыс істеп келемін. Ал 2012 жылдан бастап сиыр күтіміне жауаптымын. Суарып жемін беру менің мойнымда. Әрі қараның қажетті салмақты жинау үшін 15-16 ай қажет. Бұған қоса серіктестік жылқы өсіруге де көңіл бөлуде. Әзірге тұлпарлардың саны 100-ге жеткен. Биыл шаруашылық жетекшісі төрт түліктің басын көбейтпек ниетте. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Жүргізуші куәлігін алуға қажетті медициналық комиссия. Панацея отбасылық медицина орталығында 083 У анықтамасын бір күнде алыңыз. Жазылу телефоны 501-505. Демалыс күндері Петропавл қаласында аралас шекпе-жектен чемпионат өтті. Бұл турнирге облыс аудандары және Петропавл қаласынан, сонымен қатар Көкшетау, Астана, Щучинск, Түменнен келген 60-қа жуық спортшы қатысты. Тілшімі жалғастырсын. Сайып қыран жігіттердің айқасы деп бүгінгі сайысты айтуға болады. Алаңға Тимур Баян мен оның қарсыласы Гадоев Ибрахим шықты. Жекпе-жек басталысымен Тимур қолайлы тактиканы ұстанып, қарсыласына еш мүмкіндікті бермеуге тырысты. Сөйтіп ауырту дәсірін қолданып жеңіске жетті. Бабымен бағы қатар шапқан 16 жасар Тимур бұл спорт түрімен небәрі 2 айналысады екен. Бұл жарысқа қатысқаныма өте қуаныштымын. Сайысқа 3 жұманың көлемінде дайындалдым. Бүгінгі жеңіс оңайлықпен келген жоқ. Ата-анама және бапкеріме үлкен алғысымды білдіремін. Аралас шекпе-жектен чемпионат қаламызда 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл сайыста 16-17 жас аралығындағылар бақтарын сынады. Шаршы алаңда осы спорт түріне қызығушылық танытқан нәзік жандылар да бар. Бұл турнир біз үшін дәстүрге айналды. Жарысқа облыс аудандары және Петропавл, Көкшетау, Астана қалаларынан және Түменнен келген 60-қа жуық спортшы қатысуда. Жыл сайын бұл додаға қызығушылық танытқан спортшылардың саны артып келеді. Сайыс нәтижесі бойынша бірінші орынды жерлестеріміз еншіленсе, екінші орынды Новоишимка ауданының спортшылары иеленді. Ал үштікті Щучинск спортшылары тұйықтады. Жарыс соңында барлық қатысушылар медальдармен марапатталды. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда Кикушинкай каратэден жасөспірімдер арасында дәстүрлі турнир өтті. Қаламыздың мектеп оқушыларынан бөлек додада Жамбыл, Қызылжар, Айыртау аудандарынан жиылған 322 жас батыр түрлі категорияда кім мықтыны анықтады. Турнир басталмас бұрын қарабелбеу егерлері жарысқа қатысушылардың рухы мен сенімін көтеру үшін каратэнің бірнеше айла тәсілдерін көрсетіп, өнерлерін ортаға салды. Жан
жаңа ұрпақ турнирі дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Турнирге 4-18 жас аралығындағы каратэшілер қатысуды. Новое поколение. Екі күндік жарыс бірнеше топқа бөлінген. Бірінші топта 4-6 жас аралығындағылар бақтарын сынаса, екіншісінде 8 жастан асқан каратэшілер қатысады. Бүгінгі жарысқа 322 қатысушы тіркелді. Олар қаламыздың барлық оқу ордалары мен Жамбыл, Қызылжар және Айыртау ауданының оқушылары. Алдымен бозгілемге тәжірибелі каратэшілерімен жаста болса өжет балғындар шықты. Қызылгілемге тапжылмай шыққан 20 келі салмақтағы Алдияр Исламбектің бүгінгі қарсыласы Егор Науман. Екі спортшының да болсынға мықтап дайындалғаны көрініп тұр. Алайда шапшандығы мен ептілігінің арқасында Алдияр қарсыласын бірден шабуылдың астына алды. Осылайша қарсыласынан басым түскен Қазақ мектеп гимназиясының оқушысы жеңіске жетті. Маған каратэ ұнайды. Мен 600 жастан бастап айналып саламын. Жарысқа 6 жасар Роман Салахиев тағатысуда, оны каратэ үйірмесіне әкесі жетектеп апарған көрінеді. Олының бойына қайсарлық пен өжеттікті тәрбиелегісі келген әкесі бүгінгі жарыста баласының батырлығына көз жеткізіп, жеңіске жеткеннің куәсі болды. Мен каратэмен 2 жұмадай айналысамын. Каратэге мені әкем алып келді. Маған каратэ ұнайды. Бүгін жеңіске жеттім, алайда мұнымен тоқтағым келмейді. Алдағы турнирлерде тағы да жүлдегерлер қатарынан көрінемін деген ойдамын. Жеңіске жеткен өрендер наурыздың 25-26 күндері қаламызда өтетін каратэден Қазақстан чемпионатына жолдама алды. Эльмира Садуақасова, Ренат Айтшанов, Жолдыбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жағымды жаңалықтарда жүздескенше аман сау болыңыздар. Қаңтардың 23-ші сейсенбі күнге арналған ауа райы болжамы. Күндіз сынаптаған асы -28 градусты көрсетеді. Түнде -36 градус аяз болады. Күн ашық, шығыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 2 метрге дейін жетеді.